Қарағанды облысында президент пен перзент атты жаңа жинақ жарыққа шықты. Онда елбасымен түрлі шараларда кездескен балалардың өмірінен алынған қызықты оқиғалар және мектеп оқушыларының мемлекет басшысы туралы шығармалар топтастырылған. Екі бөлімнен тұратын президент пен перзент атты кітапта Қазақстанның дамуы мен тұңғыш президенттің ел өміріндегі мән маңызы айшықталған. Елбасының көшбасшылық тұлғасын түрлі қырынан ашқан жас өрендердің қызықты шығармалары жинақталған. Елбасы ел тірегі атты шығармам мен осы кітапқа енгенде мен өте қуаныштымын. Бұл шығармада мен жалпы президентіміз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың осы Қазақстанға деген жаңағы жетістіктерін, осы Қазақстанның қазіргі дамыған мемлекеттер қатарына енгеніне, осы президентіміздің бастауымен басталды деп ойлаймын. Осы жайлымен жаздым. Шығармалары президент пен перзент кітабынан кейін мектеп оқушыларына еліміздің бас педагогы Аслан Сарынжипов қалың кітаптарды тарту етті. Бұдан өзге, жаңа жинаққа елбасы мен түрлі шараларда кездескен балалардың өміріндегі ерекше сәттері бейнеленіп, фотосуреттер де енген. Мен ойымша, бұл кітаптың жарық көруі ел өміріндегі елеулі оқиға. Келер ұрпақ үшін де тәлімі мол, тәрбиесі зор, бірегей оқу құралы. Қалың көпшілікке арналған жаңа кітаптың тұсауы Теміртау қаласындағы Қазақстан президентінің тарихи мәдени мұражайында кесілді. Балалар еңбегін бағалаған елбасының әріптестері де оқушыларға ізгі тілектерін айтты. Нұргүл Қонақбаева, Марина Золотарева, Сайлау Игіліков, Асет Асаинов, Қарағанды облысынан.